бірдәтті жүк кемесі суға батып кетті. Ол кеме панамалық шалауды ұстанған екен. Қайықтың құрамында 13 экипаждың мүшесі болыпты. Жағалау қызметтің мамандары 7 адамды құтқарып үлгерген. 6 адам өкінішке орай қаза тауыпты. Кеме ресейлік Азовтан Түріктің Самсун атты портына жолға шыққан. Құтқару туралы дабыл жағалаудан 150 шақырым қашықтықтан түсіпті. Алдын ала болжам бойынша кеменің істен шығуына толқын кінәлі екен. Аталмыш кеме 3000 тоннаға жуық көмірді тасымалдап келе жатырыпты. Экипаждың құрамында 2 Әзербайжан мен 11 украиндық азамат болған. Алғашында команданың құрамында 2 ресейлік азамат бар деп ақпар тараған еді. Алайда араға уақыт салып Ресей Федерациясының елшілігі аталмыш ақпаратты жоққа шығарды. Қаза тапқандардың ішінде әзербайжандықтар мен 4 украиндық азамат бар. Құтқару іздестіру операциясына 2 кеме, ұшақ пен тікұшақ жұмылдырылған. Тірі қалған азаматтарды Самсундегі ауруханаға жеткізіпті. Олардың өміріне зиян келтіретін ештеңе жоқ. Вольга-Ват атты кеме теңіз бен өзен жүк тасымалдайтын қайықтардың санатына жатады. Ол алғашында көмір, жуда қиырш, тас пен егін тасымалдауға арналған. Австралиялық Голдпост курортының жағалауында мыңдаған адамның денсаулығына зиян келтірген медузалар қаптады. Сол себепті билік өкілдері 3 қалалық жағалауды жапты. Бұл көгілдір түсті медузалар португалдық қайықтар деген атауға ие. Біздер 3000 жарым адамның күйік шалғандығын тіркеп отырмыз. Осы 2 күннің ішінде жағалауға демалу үшін 40000 адам келіпті. Сол үшін де зардап шеккен жандардың қарасы қалың. Құтқарушылар демалушыларға асқан жауапкершілікпен қарауға кеңес береді. Португалдық қайықтар тіпті құрғақ жерде де адамға залал келтіретін көрінеді. Бұл медузалар горизонталды жерде жел мен судың қарқыны арқылы қозғалады. Сол себепті қауіп ауа райының өзгермеуіне дейін сақталып отыр. Жел осы уақытқа дейін шығыстан соғып тұрды. Сол себепті медузаларды жағалаудан кетіре алмай жатырмыз. Португалдық қайықтар атты медуздан келетін жарақат ауыр деп бағаланады. Сала мамандары жараны жылы теңіз суымен жуып, мұз басуға кеңес береді. Жарақатты кәдімгі суымен жууға болмайды, себебі аталмыш су уы бар клеткаларды шығарып жіберуі мүмкін. Габонда әскери төңкеріс орын ала жаздады. Елдің астанасында шағын офицерлер тобы мемлекеттік радиостанцияның ғимаратын басып алмақ болды. Сол арқылы олар қазіргі президентке қарсы шықты. Қорған саласы мен қауіпсіздік қызметінің патриоттары елімізді сақтап, бірыңғай қауіпсіздікті қалайтындығымызды айтқымыз келеді. Шараның ұйымдастырушысы кісі өлімі туралы жайтты да тілге тиек етті. Аталмыш жағдай Габоны президенті қайта рәсімделген тұста наразылық шарасы болған кезде орын алғанды. Осы орайда елдің қауіпсіздік саласы төңкерістің жолын кескендігін мәлімдеді. Шараның ұйымдастырушысы мен 7 әскери адам тұтқындалыпты, тағы 2 азамат қаза тапқан. Қазіргі таңда елдің президенті Мароккода емделіп жатыр. Ол қазан айында бастан кешкен инсульттан кейін емделуде екен. Алайда бұл оның елдің азаматтарын жаңа жылмен құттықтауға кедергі келтірмеді. Мен Құдайдың сіздердің қолдауларыңыздың арқасында сынақтарға төтеп беріп келемін. Көріп тұрғандарыңыздай жағдайым біраз жақсарды. Жақында сіздерге қайта оралатын боламын. Құрметті отандастар, мен елдің жағдайын жақсарту мен азаматтардың өмір сүру қалпын жақсарту үшін барымды салатын боламын. Төңкерістің басты себептерінің бірі президент денсаулығының нашарлаған еді. Әскерилер оны елді басқара алатындығына күмән келтіріпті. Али Бонго Адимбаның отбасы жарты ғасырдан бері билік жүргізіп келеді. Өткен президент Адимбаның әкесі еді. Ол 1967-2009 жылдар аралығында тақта отырған десек те, оның ұлы қазір асқан танымал емес. 2016 жылы оның қайта сайлануы дау-дамай тудырған еді. Сондай-ақ ол билік жүргізген тұста Габонның Франциямен қарым-қатынасы бұзылды. Германияның оңтүстігінде төтенше жағдай жарияланды. Мұның баршасы қалың қардың салдарынан орын алуда. Баварияның кейбір оңтүстік аудандарында ақ ұлпаның биіктігі жарты метрге дейін жеткен.
Біздер төтенше жағдай жариялап, аудандардағы барлық мектептерде сабақ болмайтындығын ескерттік. Қажинау қызметі Ағылпаның монша көлемін жинай алмай жатыр. Демалыс күндері бұл жерде жағдай тіпті қиындап кеткен. Темір жол саласында да олқылықтар орын алып, отарбалар кестеден шығып, немесе мүлдем жүрмепті. Бұл Альп тауының солтүстігінде орналасқан Варнгау қаласы. Бұл жердегі қардың биіктігі 1 метрді құрап отыр. Үйде отырып, терезеден қарап отырған жақсы әрине. Алайда маған көп жұмыстануға тура келіп отыр. Себебі мен мына тығырықтан шыға алар емеспін. Қар тазалайтын құрылғым істен шықты. Сол себепті көлікпен қар аршуым керек. Алайда жергілікті тұрғындардың басым көпшілігі мұндай ауа райына риза. Жастық шағымызда мұндай жиі орын алып тұратын еді. Қазір де болып тұрады. Қыс болғандықтан да осындай жағдай орын алады ғой. Мұнда тұрған не бар? Соңғы жылдары бізде қалыпты қыста болмайтын еді. Қазір міне ол қайта оралды. Сондықтан да барлығы жақсы. Таулы аймақтарда қар көшкіні орын алуы мүмкін деген қауіп ескертілуде. Қатердің 4-ші деңгейі де белгіленіпті. Гаджеттердің санының көптігіне қарамастан, биылғы жылы Лас-Вегаста өткен CES тұтынушылық электроникалар көрмесінде қытайлық қатысушылар саны аз болды. Себеп сауда шиеленісінде. Бұдан өзге ақш тарапы қытайлық компаниялар ұлттық қауіпсіздікке қауіп төндіреді деп алаңдауда. Өткен жылы қытайлық телекоммуникация алыбы Huawei компаниясының басшысы CES көрмесінде басты сөйлеушілердің бірі болған еді. Алайда кейін компанияның қаржылық директорын ақштың өтініші бойынша Канадада тұтқынға алыпты. Ендігі кезекте ол традицияны күтуде. Бұл жолы Лас-Вегаста бірде бір қытайлық фирмалар басшысы сөз сөйлемеді. Сонымен қатар Қытай Халық Республикасының компаниялары 2018 жылмен салыстырғанда стендтерді 20%-ға кем жалға алған. Десекте олар әлі күнге дейін 4500 көрме қатысушыларының 1/4 үлесінен көп орын алып отыр. Олардан тек ақш алда тұр. Қытайлық электрокарларды өндіруші Байтон компаниясы әлемдегі ең интуициялық автокөлік интерфейсін таныстырды. If you look to Apple, all the products. Apple-ге қарайтын болсақ, барлық өнімі Қытайда өндіріледі, алайда ол халықаралық компания саналады. Алдағы уақытта көкке өрлеу мен құлдырау да болады. Соңына келгенде барлық тарап дұрыс келісімге келіп, әлемдік сауда жалғаспақ. Кері жағдайда барлығы да ұтылады. Ақш қытайлық тауарларға көп миллиардты баж салған, сонда Қытай да солай жауап қайтарды. Дональд Трамп iPhone секілді гаджеттерді қымбаттататын жаңа тарифтер қойылады деп уәде беруде. Олар сонымен қатар Қытай көшбасшылық танытатын салаларға шығуға беттеп отыр. Бұл мәселе робототехника мен жасанды интеллект. Көптеген американдық компаниялар өндірісті бейімдегендерін жеткізді. Олар Қытайдан өзге елдерге көшкен. Сонымен қатар жеткізу желілерін реттеуде. Әлбетте, қытайлық кәсіпорындардың басым бөлігі әлде де болса өз инновацияларын CES көрмесінде таныстырғысы келеді. Қытай 5G және жасанды интеллектке көп қаржы жұмсады. Ол мұнда көшбасшылық танытқысы келеді. Сондықтан мұнда осыншама қытайлық компаниялар бар. CES 2019 әлемдегі ең ірі технологиялар көрмесі. Ол биылғы жылы 11 қаңтарға дейін жалғаспақ. Аталмыш көрмеге 180 мың адам келеді деп күтілуде. Қар мен мұздан жасалған ертегілік шаһар Харбинде бой түзеді. Мұнда жыл сайынғы мұзды мүсіндер фестивалі өткізілуде. Тақырыптық саябақта 2000 композиция орнатылған. Қар және мұздан жасалған мүсіндерді Ресей, Канада, Испаниядан басқа 16 елдің шеберлері құрастыруда. Мұнда таңның атуы бейнеленген. Бұнымен адам күн іспеттес, яғни күнделікті өсу қажет екендігін жеткізгіміз келді. Жай мақсат қойып, соған қарай беттеу керек. Біздің мүсініміз әскери әйел деп аталады. Бұл Бейжің операсынан алынған. Мен дәстүрлі Қытай мәдениетін көрсеткім келді. Мен бұған дейін Қытайда да Харбинде де болған жоқпын. Мұндайды алғаш көруім. Сондай әдемі. Мүсіндер бірінен бірі асады. Сонда сонша талантты суретшілер бар. Сарайлар мен сырғанақтардан бөлек саябақта 2019 ақ қала орналасты. Олардың кейбіреулері тым алып. Өте керемет, ал мұзды мүсіндер көздің жауын алады.
Быйылғы жылы фестивальге ерекше қонақтар келді. Олар субантарктикалық пингвиндер. Олар Харбиндегі полярлы аквариумде мекендейді. Ол жердегі температура 0-ден сәл төмен, ал мұнда минус 15. Сондықтан пингвиндер өздерінің жабайы тұқымдастарының өмір сүру жағдайымен таныса алады. Әзірше пингвиндер серуендеп жүр, десек те қонақтар оларды суретке түсіруден шаршамайды. Субантарктикалық пингвиндер бірегей мінезге ие. Олар ақылды әрі қызықты оқиғаларды ұнатады. Біздер адамдардың пингвиндер туралы көбірек білгендерін қалаймыз. Дәстүрге сай фестиваль кезінде жаппай той өткізілді. Қар мен мұз арасында 47 жұп отау құрды. Бұл шараның жеке рекорды. Той салтанаттары мұнда 35 жыл қатарынан өткізілуде. Күйеу жігіттер мен қалыңдықтар елдің түкпір-түкпірінен келеді. Меніңше, біздің махаббат қар мен мұз секілді, таза, ақ, әрі керемет. Биылғы жылы қытайлықтар ғана ота құрмады, бір қалыңдықтың күйеу жігіті итальяндық болды. Біздер Харбинді қыс пен қар біздің пәк махаббатымыздың куәсі болғанын қаладық. Харбиндегі фестиваль 5-ші ақпанға дейін жалғаспақ. Австралиядағы Перт қаласында орналасқан мұнай кәсіпорнында мұздатылған жартылай дайын өнімдер әзірленеді. Жұмысшылардың басым бөлігі егде жастағы әйелдер. Бизнес иесі үшін олар таптырмас қызметкерлерге айналған. Бұл олар дайындап үйренген заттар, оларға шынымен де бұл ұнайды және керемет шақтарды еске түсіреді. Өнімді егде жастағы қарияларды тұтынады және мұнда оларға тек клиент ретінде ғана емес, болашақ қызметкерлер ретінде қарайды. Меніңше қарттарда өмірлік тәжірибе де білім де мол. Ал мына тігін кәсіпорнында егде жастағы адамдарға арналған киімдер тігіледі. Мұнда модельдік міндетті бұрынғы сәулетші Элис Грей атқарады. Оның жасы 60-тан асты. Барлығы аяқ астынан болды, еңбек нарығында нақты бірдеңе өзгерді. Алдағы уақытта Австралияның үлкен жастағы халқы өсетін болады. Бұл соғыстан кейінгі бэйби буммен байланысты. Ол кезде балалардың туылуы жиілеген болатын. Біздер бэйби бумерлерге ақша барын білеміз және олар оны тұтынғысы келеді. Олар сәнді, стильді көрініп, денсаулығын күтеді. Мамандар пікірінше, жұмыспен қамтушылар әлі күнге дейін стереотиптерден арыла қоймады. Десек те, Австралия билігі кәсіпорындарда егде жастағы адамдарды жұмысқа алу үшін қаржылай ынталандырады. Берлиндегі мұна супермаркет өзге дүкендерден өзгеше. Мұнда лақтырлығы тиіс көкөністер, жемістер және өзге де азық түлік сатылады. Супермаркет иесінің сөзінше, бұлардың барлығы жеуге жарамды. Азық түліктердің мезгілі өтсе де, олар жаман емес. Сезімдерге көбірек мән беру керек. Мәселен, йогурт ашқан кезде ескеп дегендей. Мезгілі өткен соң, олардың кейбірлері бірнеше күн, ай, тіпті жылға дейін жарамды болып келеді. Жыл сайын Германияда 18 миллион тонна азық түлік лақтырылады. Жабайы табиғатты қорының зерттеуіне сай, азық түлік қалдықтарының 20%-ын сатып алушылар қолына жетпей қоқысқа түседі екен. Супермаркет иесі мезгілі өткен азық түлікті Берлиннің орталық базарына, ірі дүкендер мен мейрамханаларынан алады. Кейде біздер азық түлікті тонналап лақтырамыз. Бұдан басқа амалымыз жоқ. Клиенттер сатпаған азықтарын қайтарады. Сосын біздер оны лақтырамыз. Супермаркет бағаларында тағамның мезгілі өткен деп жазылған. Өзге дүкендерде қарағанда бағалар 30-80%-ға төмен, десек те ассортимент бай. Мен мұнда аптасына 2-3 рет келемін, тағам сатып аламын. Мен үшін қалдықтар санын азайту маңызды. Мезгілі өткен азық түлік сататын супермаркет алғаш рет Берлин қаласында 2017 жылы ашылған. Бүгінде мұндай дүкендердің төртеуі қызмет етуде. Күн сайын оларға 1200-ден астам сатып алушы келеді.